Баршаңызға қайырлы күн қыздар. Бүгін сіздерге қызылшадан ерекше салат дайындап көрсететін боламын. Ең алдымен бізге піскен қызылша, жаңғақ және чеснок қажет болады. Ең бірінші қызылшамызды осылай теркадан өткізіп аламыз. Барлығын осылай үкіштен өткізіп алғаннан кейін ыдысымызға саламыз. Енді үстінен сақтап туралған жаңғақты, чеснокты және тұзын салып, майонезді қосып барлығын бір араластырып шығамыз. Салатымызды жақсылап араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін өзіңізге ұнаған кез келген пішінге келтіріп тарелкаға саламыз және бетін өз қалауыңыз бойынша әсемдесеңіз болады. Қыздар, міндетті түрде осы рецепт бойынша дайындап көріңіздер, өте дәмді әрі ерекше болып шығады. Менің каналымда шығып отыратын рецепттерді жоғалтып алмас үшін міндетті түрде менің каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін қосып қоюды ұмытпаңыздар. Егер сіздерге менің видеом ұнаған болса, міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Жансая ас болсын.